Елордада 31 мектеп карантин талаптарын бұзған. Бұл туралы бас санитар дәрігер Жанна Пралиева айтты. Оның сөзінше, шаһардағы барлық білім беру ұйымдарына арнайы мониторинг жүргізілген. Нәтижесінде 31 мектепте карантин талаптары сақталмаған анықталған. Яғни білім ошағының басшысынан бастап, ұжым және ата-аналар маска тақпаған. Тіпті бір директор әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Сондай-ақ Жанна Пралиева жаңа оқу жылы басталғалы 6 оқушының ковидпен ауырғанын айтты. Оның 5-еуі қашықтан оқыса, біреуі мектепке келіп жүрген бала. По данному случаю. Осы жағдайға байланысты оқушымен қарым-қатынаста болған 13 бала мен 6 мұғалім тексерілді. Барлығында індет анықталмады. Мектепте дезинфекция жүргізіліп, оқушылар мен мұғалімдер үй карантинде болды. Бүгінде олар сабаққа қайта кірісті. Бір қуантарлығы, балабақшаларда қауіпті кеселді жұқтырудың бірде-бір дерегі тіркелмеген. Сондай-ақ коронавирустың екінші толқынына елордалық денсаулық сақшылары сақадай сай екендерін жеткізді. Арнайы үш кезеңді жоспар құрылып, індеттің бірінші толқында қиындық туғызған түйткілдер толық шешілген. Яғни стационардағы төсек орындар саны 3600-ден 5600-ге. Өкпені желдету құрылғылары 185-ден 434-ке ұлғайтылды. КТ және цифрлық рентген аппараттары да жеткілікті. Ал жедел жәрдем бригадаларының саны қажет болған жағдайда 100-ге дейін жеткізілмек.